Бүгін еркін күрестен ашық облыстық турнир өтті. Дүбірлі дода Қазақстанның еңбегері Геннадий Иванович Зенченконы еске алуға арналған. Жарысқа өңірімізден 200-ге жуық жасөспірім қатысты. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Кездесулер екі кезеңнен тұрады, оның әрбірі 2 минуттан. Алайда қатысушылардың басым бөлігі белдесуді бұл уақытқа жеткізбей аяқтауда. Отсекі скелі салмақ дәрежесінде алғашқы болып тайыншалық Мақсат Салықбаев пен Қызылжар ауданының намысын қорғап келген Қанатбек Мүкентаев шықты. Қарсыластар бір-біріне дес берер емес. Түрлі айла тәсілдер жасап, өз қоржындарына ұпай жинауда. Алайда екінші кезеңнің ортасына қарай Мақсат Салықбаев шабуылға көшті, сөйтіп кездесу 12-2 есебімен тайыншалық палуанның пайдасына шешілді. Маған жеңіске жету өте қиын болды. Аяққа кіріп, Ол баланың күші өте көп екен, және де техникасы жақсы. Кезек бұрымдыларға да жетті. Қыздар еркін күрестен ұлдардан кем түспейтіндерін дәлелдеу үстінде. Бос кілемге 40 келі салмақ дәрежесінде Валерия Шишкина мен Самал Ахметова шықты. Алайда кездесу тек жарты минутқа созылды. Жеңіске айласын асырған 14 жасар Самал жетті. Қарсыласым жақсы болды. Тек ана кішкене дайындау керек, сонда көптеген жетістерге жетеді. Мен қазіргі кезде орын алам деп ойлаймын. Алла қаласа бірінші орында бар. Маған күрес қатты ұнайды. Маған әкем болсат бермеген, қазір өзі мақтанады менімен. Еркін күрестен ашық облыстық турнир осымен 6-шы мәрте ұйымдастырылуда. Дүбірлі додаға 180-ге жуық жасөспірім келген. Олар 16 салмақ дәрежесінде бақ сынаспақ. Бұл жарыс 2010 жылдан бастап Геннадий Ивановичқа өзіміз кездесіп, сонда сол кісіге ол кісі қолдады бізді. 2010 жылдан бастап осы жарысты біз өткізіп келе жаттық. Бір жыл бірақ та біз өткізе алмадық, өйткені ол кісі ауырып қалды. Биыл енді тағы да өткізіп жатырмыз жарысты қайтадан. Өкінішке қарай бірақ та енді ол кісі қазір жоқ. Жарыс жеңімпаздары медаль және естелік сыйлықтармен марапатталмақ. Эльмира Садуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.